Александр, сәлеметсіз бе? Айгүл, сәлем, қалайсың? Кеше Ардақтың жүзі суық болды ғой. Я, ол шаршап келген, кеше жанарына ота жасатты ғой. Ем болсын. Что означает слово «жүз» и «жанар»? Қазақ тілінде адамның сырт келбетін қалай әдем сипаттауға болады? Сәлем, достар! Сізбен бірге қазақша үйрен, және оның жүргізушісі мен Айгүл Дәден. Бұл жоба Жусан Банк қолдауымен түсіріліп отыр. Жобаның негізгі мақсаты – қазақ тілін оңай және қызықты үйрену. Қазақ тілі ең бай және ең көркем тіл. Ең алғашқы тақырымыз – адам келбеті. Қол, бет, бас, аяқ, құлақ, мұрын деген сөздерді күнделікті өмірде жиі қолданамыз ғой. Ал бүгін сырт келбетке қатысты кейбір сөздердің баламасын ұсына отырып, жақын жандарымызды ерекше сипаттауды үйренейік. Адамның сырт келбеті дегенді бет әлпет, дене бұттым, сырт көрініс деген сөздермен алмастыруға болады. Ал адамның бетін жүзі, дидары деп те айтады. Көзі әдемі деген тіркесті жанары әдемі, көз жанары әдемі десеңіз, керемет естіледі. Әдемі әні, я? Тыңдап көріңіз. Бұл әндегі нұрлы сөзі жылы жүзді, тартымды дегенді білдіреді. Басқа да осы сияқты әдемі тіркестерді үйрену үшін біз бозбала мен бой жеткенді сипаттап көрейік. Ұзын бойлы, арықша келген, бой жеткен, екі беті алмадай, ақ құбағыз, көзі үлкен де емес, кіші де емес, қой көзді, ерні шиедей, қыр мұрынды, домалақ бетті. Келісті, келбетті жігіт, сұңғақ бойлы, ірі денелі. Қасы көзі қап қара, сығыр көзді, қара торы жігіт, сопақ бетті, маңдайлы, мұрны пұшық, құлағы үлкендеу келген. Бір қызығы, қазақ тілінде дене мүшелеріне қатысты тұрақты тіркес өте көп. Бүгін солардың бір қатарына тоқталайық. Кеше ардақта барсам, борсақта да, жаманы да сатып алыптың. Ой, ақ саусақ десеңші, бірақ қазір адамдардың бәрінің уақыты жоқ. Ол қалай? Ақ саусақ деп, қолынан іс келмейтін, бір нәрсе істеп өзін әуреге салғысы келмейтін адамды айтады. Сонда оны ұлдарға да, қыздарға да айта ма? Иә, бірақ тек қыздарға айтқан дұрыс. Ой, саусақ. Тез, жылдам деген сөзді басқаша қалай алмастыруға болар еді? Сонымен кеттік. Қас пен көздің арасында. Көзді ашып жұмғанша. Это те фразеологизмы, которые переводятся как «быстро», «мгновение ока». Маңдайға жазған тағдыр. Бұл тіркесті бұрын-соңды естігенсіз бе? Қазақ Құдайдың берген сынағын, қуанышты сәттерін маңдайға жазған тағдыр деп түсіндіреді. Ал қыз бала тұрмыс құрғанда маңдайлы бол, маңдайың ашық болсын деп тілейді. Бақытты бол, бағың болсын деген мағынаға ие. Бес саусақ. Барлық көлік маркаларын бес саусақтай біледі екенсің. Бес саусақтай білу, жатқа білу, жетік білу дегенді білдіреді. Орыс тіліндегі «знать как свои пять пальцев» деген фразеологизмнің қазақ тіліндегі баламасы. Егер біреуді дұрыстап тұрып мақтағыңыз келсе, осы тіркесті қолданыңыз. Көмектесу сөзінің басқа нұсқасы «қол ұшын беру». Біреу құлап қалса, сіз тура мағынасында құлап қалған адамға қол ұшын бересіз ғой. Өте ренжулі адамды өкпесі қара қазандай деп айтады. Адам ашуланса, қатты көңілі қалса, өкпе түсі ауырады. Сол себепті бұл тіркестің де шығуы тегін емес. Ендеше достар, пайдаңызға жарасын.